Аязбен бораннан болар, темір жолмен қатынайтындар көбейген. Жолаушылар тасымалы 6% артқан. Қаңтар айының өзінде 1 миллион 800 мың адам пойызға билет сатып алыпты. Оның ішіндегі 500 мыңы астаналық. Одан кейін Ақтөбе, Қарағанды, Маңғыстау және Қызылорда облыстарының тұрғындары темір жол көлігін құп көрген. Ал Алматы, Батыс Қазақстан және Түркістан облыстарының тұрғындары пойызға көп мінбейді екен. Жолаушылар ағыны артқан мен ел ішінде жүк тасымалы 6% азайған. Өткен айдың өзінде вагондарға 31 миллион тоннадан астам жүк тиелген, ең жоғары көрсеткіш Павлодар, Ақтөбе және Қарағанды облыстарында байқалды.